еш қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және Мирамгүл мәдәлі. Студиямызға келіп отырған қонақтарымыз таныстыра кетейін. Асыл Амангелдіқызы, жалпы орта білім берудің мазмұны және әдістеме бөлімінің басшысы. Қайырлы кеш. Ғажденбек Тұрсынов мырза, Астана дарындылықты дамыту және психологиялық сүйемелдеу орталығының директоры. Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырыпты аралас мектептерді азайту тіл мәселесін шешеме деп алып отырмыз. Бұған негіз болған, бұл тақырыпты көтеруге негіз болған мәселе, ол жақында ғана біздің әріптестеріміз, қателеспесем Айқын газеті сайтында болса керек, осыған қатысты мәселе көтерді. Ол Алматыдағы мынау қоғам белсенділері бар, зиялы қауым өкілдері бар, барлығы бас қосқан кездесуде бұл мәселе өте бір маңызды мәселелердің бірі болып көтерілді. Себебі неде? Себебі соңғы уақыттарда елордамыз бен Алматыда әсіресе аралас мектептерге деген сұраныстың артып келе жатқандығы. Я? Мысалы қараңыздар, елордамыздағы 99 мектептің 35-і қазақ, 8-і орыс болса, қалған 56 білім ошағы аралас мектеп екен. Сұрағым келеді өзіңізден. Не себеп сіздіңше аралас мектептердің көбеюі? Енді жалпы біз өзіміздің тарапымыздан білім басқармаса, осы аралас мектептің санын көбейту деген ешқандай мақсат қойған емеспіз. Жалпы біздің жаңағы өзіміздің ұстанымымыз мемлекеттік тілді мектептердің санын көбейту. Бірақ дегенмен де қазіргі таңда ата-аналардың сұранысы осы орыс тіліне деген өріп барады. Енді былай қарап отырсаңыз, жалпы жаңа өзіңіз статистика сүйеніп отырсыз, 99 мектептің 8-і орыс, 35-і қазақ, жаңаға 56-сы аралас деп. Дегенмен біз былай осы бұрынғы жылдары орыс, таза орыс мектеп көп болатын. Оның саны 20-ға дейін жеткентін. Бүгінгі таңда міне жылдан жылға азайып келе жатыр. Содан 10-нан 8 болды. Енді осы таза орыс мектептерінің жаңағы қазіргі таңда жалпы бірінші аралас қып, одан кейін кезең-кезеңмен таза қазақ мектебіне деген әрине ол біздің ең бірінші ұстанымызда бар. Жалпы былтырғы жылы 15 мектеп берілді, биылғы жылы 11 мектеп берілуі жоспарлануда. Жаңа мектептер айтып жатырмын, иә. Енді оқыту тілін бүгінгі таңда біз мынау 94-ші мектепті ашып отырмыз, таза қазақ мектебі. 93-ші мектепті ашып отырмыз, таза қазақ мектебі деп міне биыл тағы екі жаңа мектеппен қатар көбейіп отыр. Қазақ мемлекеттік тілде. Жаңа өзіңіз айтып өткен жаңа мектептер, иә? Былтыр берілген 15 дедіңіз. Биыл 11. Биыл 11 жоспарланып отыр. Сол 11-дің жаңағы үшеуі мемлекеттік мектептер ғой. Үшеуі ғана мемлекеттік мектеп. Мемлекеттік мектептер, қалған жаңағы 4 мектеп жекеменшік жаңағы серіктестік, мемлекеттік жекеменшік серіктестік шеңберінде салынатын мектеп. Одан кейін тағы да жекеменшік мектептер бар. Енді жекеменшіктерге біз енді қатты талап қоя алмаймыз, енді олар әр адам өздері таңдайды, яғни бұл бизнес, иә, өздері таңдайды оқыту тілін. Ал жаңа мектеп, мемлекеттік мектеп берілетін кезде әрине ең бірінші ол тұрғылықты, сол ауданның тұрғылықты халқының сұранысы. Онда айта кетесіз ба, жаңағы 3 мектеп дедіңіз, иә, алдағы жоспарланып отырған, соның қаншасы қазақ мектеп болады? Енді алдағы уақытта қазақ тілді мектеп ашамыз деп жоспарлап отырмыз. Дегенмен де енді осы орайда жаңағы ата-аналар тарапынан шағымдар көп түсуде. Неге аралас қылдырмайсыздар? Жаңағы біздің балаларымыздың тілі орысша деп. Енді мен айтайын, бұл қазіргі жастардың сұранысы сондай болып тұр. Қанша жерде мысалы зиялы қауым өкілдерімен кездесіп, ақпараттық жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз, көптеген іс-шаралар, қазіргі таңда енді мынау балалар жылы деп жатырмыз, мынау үлкен-үлкен жаңағы мектептерге ұлы ғұламалардың есімдері беріліп жатыр. Бүгінгі таңда міне осы 99 мектептің 35 мектебіне есім берілді, ұлы зиялылардың есім беріліп жатыр. Соның шеңберінде көптеген сондай
бір танымдық шаралар өтіп жатыр, бірақ нәтиже басқаша емес. Оның бәрі мемлекеттік тілге жаңа дамытуға бағытталған. Асыл ханым, қараңызшы, сөзіңізді бөлейін. Енді мен өзіңізді біраз жылдан бері танимын, және сізді қазақ тілінің жанашыры, патриот азаматша ретінде білемін. Енді қараңыз, сіздің пікіріңізді білгім келеді, жеке өзіңіздің профессионал, кәсіби тұрғыдағы пікіріңіз. Сөзіңіздің жаны бар, ата-аналар арасында қазір балаларын орыс тілді мектепке бергісі келеді, себебі балалар орыс тілінде сөйлейді. Бізде мәселе неде? Түсінікті, ол сіздер сұранысқа сай мектеп саласыздар, ол түсінікті. Бірақ мемлекеттік идеология деген дүние болу керек қой. Яғни балабақшалар бізде дұрыс жұмыс істемейді деген сөз. Өйткені қазақ тілді балабақшаларында саны көп қой, бірақ сол қазақ тілді балабақшаларға барған балалар орысша сөйлеп шығады. Сіздің кәсіби тұрғыдан пікіріңіз? Кәсіби тұрғыда пікірім жалпы болашақта әрине таза мемлекеттік тілде болғаны дұрыс. Бірақ қазіргі біздің өскелең ұрпақтың миын уландырып атқан мына біздің әлеуметтік желі. Әлеуметтік желі. Жаңағы ұялы телефондарымыз, жаңағы біздің егер де ұялы телефондарда әлеуметтік желілерде ана болады ғой, бір фильтр деген дүние болады. Бір орыс тіліндегі заттарды алып тастаса көп деген. Балалардың мысалы бір бар ғой, бір дамуға арналған көп деген нәрселер бар. Мына TikTok-тан кезі көбейіп кетті. Ол соның бәрі ең бірінші балаларға әсер етіп жатқан сол. Әсіресе мына балалардың тілі шығатын кезде, YouTube-тағы негізгі контенттің орыс тілде болуына байланысты сияқты, иә. Ол ең алдымен мына отбасында тәрбие беру керек. Отбасында қалыптасады ғой отбасында. Сондықтан осы мәселені арғарай мемлекеттік тілін дамытқым келсе, арғарай жаңаға мемлекеттік тілде мектептер қатары көбейетін болса, ең бірінші ойлайым ата-ана отбасында баланы тәрбиелеу керек. Өзінің тілін үйрету керек. Ол үшін ата-ана өзі білу керек мемлекеттік тілді. Асыл ханым, қараңызшы, тамаша, иә, мен осы сөзсіз келсем, әсіресе жаңағы фильтр деген мәселеңізге келсем, және мен ойлем, жас жеткіншек балалардың, әсіресе ең тіл шығып келесіған балалардың көретін контентінің қазақшалануына біз атсалысуымыз керек деп есептейм, иә? Тағы бір мәселе. Мен жерде қосып кетуге болады. Жалпы қазақ тіліне келген кезде қандай бағыт болмасында, ол жаңа телебағдарлама болсын, не болса бір жаңа контент болсын қазақша, оның бәрі әлемдік стандартқа сай әзірлену керек. Біз көрерменге не болса балаға ұсынатын қандай да бір зат, материал болса да, ол өте сапалы дайындалу керек қазақ тілінде. Сол себептен оның өзі жаңа иллюстрациясы бар, оның мазмұны бар, оның бір контенті бар, бір видеосы бар деген секілді. Осының бәрі бір үлкен бір стандартпен дайындалу керек. Ол адамды, баланы, сәбиді қызықтыратындай болу керек. Кітап болса, оның мұқабасы да мықты болу керек. Ол әдемі салынған, көрнекті, көрікті шығу керек. Жай ғана бір қарапайым жасалынған нәрсе емес. Яғни біз тілді дамыту үшін жаңағы иллюстрация, балаға иллюстрация керек бірінші. Иллюстрация керек. Иә, соны дайындауымыз керек дұрыс. Мультфильмдер болатын болса, оны да сапасы арту керек. Оны да бір бүгінгі заманның талабына сай шығу керек оның бәрі. Сонда ғана біз баланың назарын өзіміздің тілімізге аудара аламыз. Иә, стереотип бар. Иә, ата-аналарда өздері қазақша білмегеннен кейін балаларын орысша сөйлетіп сайратып қояды да, одан кейін әрине оның баланы оқытуға қиын, оны түсіндіру қиын. Оны түсіндіретін мектеп оны балаға сабақты оқытатын мектеп ата-ана емес. Ата-ананың мақсаты тәрбие беру үйдегі. А баланы оқытатын профессионал жаңағы әріптестеріміз бар. Сол себептен оны ол жағын мектепке беру керек. Бізде керісінше ата-аналар басқаша ойлайды. Мен өзім қазақша түсінбеймін, балаға ертеңмен сабақты түсіндіре алмаймын, оны мен қалай оқытамын деген секілді осындай стереотип қалыптасқан біздің ата-аналарда. Сол себептен осыны бір үлкен бір жаңағы проблеманың мәселесі осында отыр. Айтыңызшы, мысалы ата-ана иә орыс тілді, баласының тілі орысша шықты делік. Бірінші сыныпқа қазақ мектебіне беруге қорқады, алып кете ала ма, үйреніп кете ала ма, кете алмай ма деген сияқты. Беруге бола ма, болмай ма, қалай ойлайсыз? Әрине беруге болады. Өзге ұлттың балалары қазақша оқып жүр. Үйреніп кетіп жатыр. Иә, үйреніп кетіп жатыр. Оның папасы да, әкесі де, шешесі де өзге ұлтты, орыс болсын, украин болсын, білмеймін, басқа ұлт, неміс болсын мысалы да. Бірақ балалары қазақ мектебіне жүрген бар ғой, жоқ емес ондай балалар. Сол себептен неге біздің қазақтың балалары ата-анасы қазақ, туған қаны қазақ, иә? Ол неге қазақ мектебіне бармасқа? Яғни ол стереотип бұзуға мүмкіндік бар.
Базы өзге ұлттың балалары қазақша оқып жүргенде, неге қазақтың балалары оқымайды? Міне, ол үлкен толғандыратын мәселе. Және сапа. Орыс тілді мектептерге қарағанда, қазақ тілді мектептерге қарағанда, орыс тілді мектептердің білім сапасы жоғары деген. О да өтірік стереотип. Себебі біз мысалы үшін біздің орталық олимпиадалық қозғалыспен алысамыз, былай оқыту тіліне қарағанда қазақ мектептері асып түспесе кем емес. Жаңағы республикалық пән олимпиадасы болсын, халықаралық пән олимпиадалары болсын, қазақ мектептерден шыққан балалар жаңағы өзінің бәсеке қабілеттілігін республикалық деңгейде емес, әлемдік деңгейде оны танытып жүр. Статистика бар ма? Статистика бар. Біз енді... Мен білуімше, енді бізде жаңа өзіңіз айтып отқан стереотиптердің бірі шығар мүмкін. Халықаралық олимпиадалардан тек қана физика-математикалық мектебі Жәутіков атындағы Назарбаев интеллектуалдық мектебінің шәкірттер ғана алатын сияқты болып көрінеді. Яғни былай айтайық, жалпы тәуелсіздік алғаннан бері осы Нұр Сұлтан қаласының елорданың балалары 35 рет жеңімпаз атанған. Жаңа әлемдік беделді пән олимпиадалар, ол жаңа 7 олимпиада бар. Математика, физика, химия, биология, информатика және лингвистика пәні бойынша. Сондай бір қазіргі сол олимпиаданың жетістіктері өздеріңіз бестер елбасы айтқандай жаңағы ОБТ-дан босатылады және ақшалай сыйақыға ие болады. Соны қарап отырсаңыздар, мысал үшін біздің Нұр Сұлтан қаласында Зерде деген мамандандырылған мектеп бар. 7-ші сыныптан балаларды қабылдайды, таза қазақ мектебі. Сол мектептен де балалар жаңағы осындай әлемдік беделді олимпиадаларда орын алып жатыр. Нұр Орда мектебі бар, білім инновация лицейі бар, экономикалық лицейі бар. Мысал үшін 82-ші дарын мектебі бар. Таза қазақ шоқтарды. Былайша айтқанда, бәсеке қабілетті мектептер бар, жоқ емес. Сол себептен менің ойымша ата-ана, расында да енді 30 жыл тәуелсіздік болғаннан кейін, жаңағындай қазір міне орыс тілді мемлекеттерде қандай саясат жүріп жатқанын көріп отырмыз да. Дипломдар даже басқа мемлекеттерде, Ресей елінің университетінің дипломдары мүмкін ертең бағаланбайды да, қаралмайды да ол. Сол себептен ойланатын нәрсе қазір жалпы саясат өзгеріп жатыр елімізде, әлемде. Геосаясат, былайша айтқанда. Егер болашағын ойлайтын ата-ана болса, міндетті түрде баласын қазақ тілін беру керек. Тамаша, сіз өте жақсы үндеу айттыңыз, бізді көріп отырған ата-аналардың құлағына алтын сырға. Асыл ханым, айтқым келеді осы жерде, өзіңізден сұрағым келеді. Мысалы, ата-аналардың тарапынан жаңағыдай өтініш түсті делік. Ашылатын мектептерге, аралас мектеп ашыңыздар, балаларымыз түсінбей жатыр десе, сіздердің тараптарыңыздан ата-аналармен кездесіп, сіз түсіндіргендей осылай түсіндіріп, үгіттеу, насихаттау жұмыстарын жүргізуге болады шығар? Жүргіземіз, міндетті түрде. Енді айтып отырмын ғой жаңа, жалғыз біз емес осы тіл жанашырлары мектептерде кездесіп өткіземіз. Ата-аналармен, енді айтып отырмын ғой, көбіне мынау жас ата-аналар. Көбінде жастар, иә? Көбінде жастар, иә, көбінде жастар. Анау үлкен кісілер, олар енді мынау жаңағы саясатты бәрін түсінетін адамдар, олар ойлайды, балаларын береді, немерелерін береді. Бірақ көбіне осы жас ата-аналар. Өйткені жаңағы біз әріптесім айтпақша, біз түсінбейміз, ертең оның сабағын оқыта алмаймыз деген сол миларында қалыптасқан сондай жағдай. Дегенмен де біздің тарапымыздан көптеген жұмыстар жүргізіледі. Болашақта осы мемлекеттік тілде мектеп ашу деген осы ең бірінші білім басқармасының ұстаным осындай. Былтырға ашылған 15 мектептің қаншасы қазақша болды, таза қазақ тілінде? Былтыр ашылған мектептердің екеу қазақша болды. Екеу ғана? Жоқ, ол 15 мектеп болғанда ол... Жеке мектептер бар, оның ішінде? Жеке мектептер бар, енді жеке мектептер біз тарапымызда... Ал мемлекеттік мектептер? Мемлекеттік мектептер, сол екеу мемлекеттік тілде ашылды. Екі мектеп ашылды, екеуде таза қазақ тілінде ашылды. Бұл проблема өте актуалды, мен ойлаймын, бұны біз жиі көтеруіміз керек, сіздердің тараптарыңыздан сөзсіз. Біздің тарапымыздан да, мысалы, біз Елордан ғана қазір айтып отырмыз, Алматы қаласы да көш бастап келе жатыр, осы аралас мектептердің саны бойынша. Айта кетейік, мегаполисте 207 мемлекеттік мектеп бар екен, оның 70-і қазақ сыныптары екен, ал енді қалған 70-і аралас мектептердің қатарында тұр екен. Бұған қоса, оңтүстік астанамызда 60-тан аса жекеменшік мектептер бар, және жекеменшік мектептердің көбісі, жаңа өзіңіз айтқандай, орыс тілінде
жүргізет. Енді тағы бір мәселе. Мәселен, қазіргі уақытта, мысалы, Назарбаев интеллектуалдық мектептерінде мынандай тәжірибе қолданылады. Жоғары сыныптарда, 7-ші сыныптан бастап, нақты ғылымдарды ағылшын тілінде жүргізу деген мәселе. Осыған сіздердің көзқарастарыңыз қалай? Мысалы, физика, математика, химия пәндерін ағылшын тілінде жүргізу. Жалпы мен ойымша ол дұрыс деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда ағылшын тілінде ақпарат өте көп біріншіден. Екіншіден жалпы мен енді өзім салам болатын олимпиада жағына мен көбірек кете беремін. Жалпы осы әлемдегі өтетін жаңағы беделді олимпиадалардың бәрі ағылшын тілінде өтеді. Сол себептен біздің балалар оған дайын болу керек. Жаңағы өз әрине өз ана тілін білу ол бірінші міндет, екінші өзге тілін білу ол да керек нәрсе. Сол себептен тілді көп білсе ол балаға ешқандай кемшілік болмайды. Сол себептен оны үйрету керек деп ойлаймын мен. Халықаралық олимпиададан орын алған балалар жаңағы өздеріне берілетін ынталандыру шараларын жеңілдіктерді пайдаланып үлгерді ме, әлде биылдан бастап? Яғни халықаралық олимпиадаға қатысатын балалар мектеп бітірмей-ақ олар бірнеше гранттардың иесі болады. Өйткені ол жаңа беделді олимпиадалар басталғанша жаңағы оның алдында олимпиадалары бар, неше бірнеше бағытта өтетін әр пән бойынша оларда халықаралық болып есептелінеді және ол жерде гранттар беріледі оқуларға. Мысалға былтырғы жаңағы 68 бала республикалық пән олимпиадасында осы Нұр Сұлтан қаласында жеңімпаз болатын болса, оның 20-сы түлек болды, яғни 11-ші сыныпты бітірген балалар. Солардың 10-ы қазір шетелде оқуда жүр. Не бірінші курсты оқып жатыр деген сөз. Сол себептен ол балалар міндетті түрде кез келген әлемнің университеттерінде грантқа ие болады. Бір, екінші Қазақстанның кез келген университетіне жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеусіз түсуіне мүмкіндік бар. Әлемнің университеттеріне грант алған балалардың оқу ақысын мемлекет төлей ма, әлде сол университет төлейді, грантқа түседі. Өйткені ол балалар, ол олимпиадалар кем дегенде 150 мемлекет қатысатын олимпиада, өте беделді, IMO, IFO, IUI деген сондай 7 пәннен өтетін олимпиада. Сондықтан ол жерде мемлекет ақша төлемейді, керісінше жаңағы сол университет өзі тегін шақырып, сондай ең мықты балаларды өзіне шақырады. Және ол жерде ол балаларды өзіне қабылдау үшін сондай үлкен конкуренция бар, ол жерде бәсеке бар. Бала таңдайды оны. Біз үшін үлкен жетістік қой негізі, бірақ енді сол жақта білім алып жатқан балалардың қайтып келуін біз міндеттей алмаймыз қой, демек. Яғни бұл да үлкен ойландыратын мәселе, себебі қазір бізде болашақ деген енді бағдарлама барын білесіздер, шетелде оқыған балаларды елге қайтару бойынша да. Бұл магистратура деңгейінде, бұл мен ойлаймын бакалавр жоқ ол жерде, ол проблема алынып тасталды. Яғни шетелдегі баланы жаңағы балаларға қатысты. Білімді, енді айтады ғой, беделді білім орын дарынан біліп алған балаларды елге тарту үшін әрине оған көп жағдай жасау керек. Оған біздің жаңағы бизнес орталық болсын, жалпы осындай бір үлкен корпорацияның басшылары оған мән беру керек. Және ол балалар қалай оқып жүр, онда бір сондай айтады ғой, белгі алып, бір өздерінде белгілеп қойып, соларды аңду керек қой, былайша айтқанда. Өзімізге мықты миларды тарту үшін, жаңағы елімізге тарту үшін, оның жағдайын жасау үшін, оған қолжетімді енді бір достойный дейді, енді еңбек ақысын төлеу үшін, сонда ғана балалар мысалы үшін елімізге оралып, жаңағы ел экономикасын дамытады. Әрине бәрі бизнеске, бәрі қаражатқа байланысты. Сол себептен жаңағындай үлкен корпорациялар, үлкен осы біздің бизнес қоғам осыған мән беріп, осыны бақылауға алу керек. Дұрыс айтасыз, иә. Бұл да расында ойландыратын дүние екен, себебі мұны балалар тартып отырған университеттердің өздері де осындай мақсатпен тартады ғой, болашақта жақсы маман ретінде елде, өз елінде қалу үшін. Көп рахмет, бүгін өздеріңізбен біраз мәселені қозғадық. Мен ойлаймын, бұл әсіресе ұлттық мүдде тұрғысынан алған кезде өте маңызды мәселелер, сондықтан студиямызға келіп пікір білдіргендеріңіз үшін алғыс айтқым келеді. Сөз соңында бізді көріп отырған көрермендерге бір ауыздан айтамыз, қазақ балаларыңызды қазақ мектебіне беріңіздер. Иә, тіпті орысша сөйлесе де қазақ мектебіне беріңіздер, қорықпаңыздар. Өйткені өздеріңіз айтқандай, білім беру ол мектептің ісі, ал тәрбие беру ол ата-ананың ісі. Солай ғой. Көп рахмет, ардақты ағайын. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Бізге берілген уақыт осымен тәмам. Аман болыңыздар. Сіз кезегі менің әріптесім Мадина Алмолдинада.